Сары, жасыл, қызыл, көк түсті нотадамыз. Қап қара кептадамыз, ақ қара лентадамыз. Қайт районға, досым, ағайындарға тосын, ренжітпе. Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Айбол, және Кайфомен арнасы. Достар, бүгін бізде Free Fire'дан лутбокс ашатын боламыз және де керек зат алатынбыз. Мына жерде Мастерская Шани деген ивент ашылыпты. Сол ивенттерден біз бір киім я болмаса лутбокс сондай алатын боламыз. Достар, арнаға жазылып, лайк басып, осы видеоға 50 лайк жиналса, тағы осындай опен кейстер видео шығатын болады. Және де осы жерден біз MP40-тікін лутбокстан алатын боламыз, достар. Және де аккаунт қарап тұрсаңыз, новый аккаунт. Бұл аккаунтқа ештеңе сатып алынмаған және де навсегда түспеген. Сол үшін бұл аккаунтқа бір осындай донат салып, сатып алатын боламыз, достар. Және де бізде конкурс болады. Конкурсқа қатысып, ережелерін орындап кетіңіздер. 1000 алмазға конкурс болып отыр Мфл арнасымен, ссылкасы описаниеда болады. Достар, бүгін бізде қазір М 40 лутбоксын алсақ және МОСН мен черный смокинг деген смокинг деген киімді қарасақ, бізге өте ме екен? Бағасы келмей жатыр, достар. Және де бізге қызға нормальный персонаж жоқ, сол үшін қыздікін алмаймыз, достар, ұлдікін аламыз. Және де қарап тұрсам, сумка алсам ба екен или эмоция алсам ба екен? Менде екеуі де жоқ. Және де мына осыны, сумка және де смокинг тағы киімді алсақ, қалай ойлайсың? 374 алмазға алайық, достар. Купить басамыз. Және де купить бастық және де бізде алынды, яғни киім алынды. Біз оны сразу киіп аламыз. Ой, Мфл, кейін звонда. Оны сразу киіп аламыз, достар. Мынау қоймай қойды ғой, кейін звондаймыз, достар. Осыны киіп алайық, бізде киім жоқ, как раз осыны киіп алдық. Және де біз енді лутбокс ашатын боламыз, достар. Ой, мынау көшпеген ба? Достар, осыны лутбоксты ашатын боламыз. Лутбокстан егер навсегда түсіп кетсек, вообще топ болатын еді, достар. Осыған өткен видеоға нормальный лайк жинапсыздар, достар. Сол үшін мына видеоға донат салып шығарып жатырмын, достар. Бағалай кетесіздер деп ойлаймын. Және де мына сумканы, жаңағы сумканы киіп алдық. Енді миссиядан бізге алмаз беріпті, үш алмаз. Және де, достар, маған керек питомец керек, менде ештеңе жоқ, достар. Питомецті ашып көреміз бе, әлде лутбокс ашып алайық та, достар? Иә, лутбоксты ашатын боламыз. Біртіндеп ашайық, біртіндеп ашып, соңғысын екеуін аша саламыз, достар. Біріншісін ашамыз, кеттік. 7 күнге М40 түседі. Және екіншісін граник 24 сағатқа. Және де екінші адам 7 күнге граник түседі. Неге граник түсе береді? М40 24 сағатқа, граник 7 күнге және граник 24 сағатқа. Неге олай? Бізге М40 керек 24 сағатқа, қайтып 3 күнге екеуін, 24 сағат, 3 күнге. Достар, М40 бізге 11 күнге түскендей болды. Иә, 11 күнге түсті. Біз оған навсегда күткенбіз, бірақ енді бұл Гарена ғой, Гарена. Гаренада білмеймін енді, бермесе енді. Достар, мына жерде лутбокстардан о, мынау эмоция күшті екен, мына эмоция четкий екен, 100 неге алмазға. Достар, питомец алғым келеді. Мына питомецтің осы сиба ину ма или бір мысықты ма түсірейік, достар? 25-тен ашып көрейік. Золото түседі, золото түседі қайтып. Достар, неге олай? Скидочный купон істемей ма? Это питомец та түседі. Және де екеуін сразу ашамыз, ашамыз. О, котенок! Достар, бізге котенок түсті. Годно, годно. Гарена нормально. Және ашып көреміз соңғысын. Ой, питомец түсті. Маған скин ба, бірінге түсе ма деп ойлағанмын. Достар, арнаға жазылып, лайк басып кетеміз. Сенімен болған мен, Кайфомен арнасы. Сау болыңыздар!